Осы идея жайлы алғаш білгенде қатты таң қалдым. Пәтерде бірнеше қалдық арналған жәшік орнатып, кейін оны сұрыптау маған бір түрлі болдырынды. Бұл маған не үшін қажет деген сауал туындады. Кейін теледидардан көрдім, Қазақстанда жыл сайын 20 миллион шаршы метр қалдық жиналады екен. Бұл дегенің биіктігі 5 қабатты үйдей болатын, қоқысқа толы 208 халықаралық футбол алаңы. Елестетіп көріңіз. Оның барлығын қайта өңдеу үшін сұрыптауға арналған зауыт тұрғызуға болады. Бірақ онда қалдықтардың тек 7% ғана пайдаға асырылады. Ал Еуропада бұдан 10 есе көп өндіріледі екен. Экологтардың пайымдауынша, ол үшін қоқысты бөлек жинау жүйесін енгізу жеткілікті екен. Алғашында мен шыны бөтелкені пластикалық ыдысқа арналған жәшікке салып, жиі шатастырып жүретінмін. Не ескірген электр техникасын қайда саларымды білмей қиналатынмын. Бірақ кейін ол маған түп тунай бастады. Мен интернет арқылы әр заттың қайда жататынын анықтап алуға тырыстым. Қоқыстарды бөлек жинау адамға жақсы ой салады екен. Бұл іс тіпті менің еңсемді көтереді. Өзімнің пайдалы іс жасап жатқанымды сезінемін. Шынында да, күнделікті іс сананың өсуіне септігін тигізетіні сирек кездеседі ғой. Ол тек бір қарағанда ғана қиын болып көрінеді. Екі түрлі қоқыс, екі түрлі жәшік. Біріне өңдеуге жарамды қалдықтар, екіншісіне қалған қалдықтар. Бөліп ал да, билік ет. Әрине, барлық аулаларда бөліп жинауға арналған қоқыс жәшіктері орнатылмаған, бірақ кәсіпорындар бір орында тұрған жоқ. Менің білуімше, Атырау, Қарағанды және Бурабайда қоқысты бөліп тастайтын фирмалар бар. Жуық арада сізде Қазақстанның табиғаты мен экономикасын жақсартуға өз үлесіңізді қоса аласыз. Мен бұл ойды жедел интернет жүйесімен салыстырар едім. Алғашында сіз үйренесіз, кейін онсыз өмір сүре алмайсыз. Бәлкім, көпшілік үшін бұл сандырақ болып көрінер, бірақ бұл олай емес. Кез келген азамат бұл ойды қолдауы қажет. Мұны тоқтата алмаймыз. Ол өздігінен де жұмыс істей береді. Күдікті сейілтіп, сіз де бізге қосылыңыз. Қалдықтарды бөліп жинағаның, Қазақстан табиғатын сақтағаның.